белгілі мөлшердегі су төрт полистиролды түтікке Әрбір қыздырғыш бір секундта бірдей мөлшерде жылу шығарады осылайша әрбір түтікке берілетін жылу мөлшері оны қыздыруға кететін уақытқа пропорционал болады бұдан суды қыздыруға кететін жылу мөлшері мен қыздырылған су массасының арасындағы қатынасты көре аламыз бастапқы температуралары бірдей деп есептегенде 2 кг суды қыздыру үшін бізге 1 кг суды қыздыруға кеткен жылудан 2 есе артық жылу қажет болады осылайша суға жұмсаған жылу мөлшері суды қыздыруға кеткен уақытқа пропорционал екендігі шығады дәл сол массадағы судың температурасын 2 есеге арттыру үшін екі есе көп жылу қажет болады бір килограмм судың температурасын бір градус цельсийге көтеруге белгілі бір жылу мөлшері қажет егер біз ол шаманы алдын ала білсек белгілі бір зат температурасын белгілі бір мөлшерге көтеру үшін қажетті жылу мөлшерін оңай табуға болады белгілі бір заттың бір килограмын бір градус цельсийге көтеру үшін қажетті жылуды заттың меншікті жылу сыйымдылығы деп атаймыз меншікті жылу сыйымдылық джоуль бөлінген килограмм градус цельсиймен өлшенеді